Мәссаған! Зубастики триосы қайтадан қосылған сияқты. Арасына Райымбек қосылып, квартет бұл көткен сияқты. Эй, Мариям, жылаватсын ба, не істеватсын? Қуаныш па, көз жас па? А, қуаныш па? Бірақ бар ғой, Камила, мен Маликадың сөзіне сен білсем, бұна қыздың эмоциясына сен бейтін болдым, бар ғой? Сен, тоқташ, Мариям, сен өзіңе жалпы үміткер... Қақаным, мен жүрегін ұстанш. Шақ бұрза, шын айтам, мә? Жоқ, жоқ, рахмет. Рахмет, мен бастартам Камилаға сенем, е? Камила өзің тексері ғой. Мариям, сен өзіңе үміткер келмейді ау деп ойлап жүрген бедің, тіптен үміт үзілген адамның несі ғам, ну? Қорқып жүрдің ба? Жаным, қорқып жүрген ғой, маған үміткер келмейді ау енді. Жүрегі дұрыс-дұрыс ба? Енді сұмдық соғып тұр, шынымды айтайын. Талып қама қыз? Өйінау! Күтті-күтті, рас бүгін күтті, қатты күтті. Мә, қазыр! Жаным сол! Қазыр бұл әзіл деп орында қайтарып жіберсек, е? Бұна жерде инфаркт болатын сияқты ғой, е? Мені жылатты мына қыз. Қап. Ильяс, микрофонға айт, айтарым болса. Айтам, жылама, бақыт боласын деймін. Алды, сен үшін қуан... Чиш! Қуаныштың жасы қуаныштың. Сен үшін қуаныштың расында да осы келген соңғы үміткер болсын. Осы жерден ұзатылуын көрейік. Осы үшін бақыт болсыншы. Сен үшін қуаныштың, Камила ханым, рас айтам, өте қуан отыр. Сахина менен дейсің ғой. Сахина менен, я, ана өрі, үйде жатқан дейсің. Мариям, айтшы, неге қорқып жүрдің үміткер келмейді деп? Сен өз-өзіңе сенімді қыздардың бірі едің ғой. Негізі мен постоянно айтам да, айырылысқаннан кейін, енді көп нәрсе өткен өмір деген сияқты айтыла береді ғой, сол нәрсе мен, хотя мен өзім ондай нәрсеге мән бермесем де, жүрегімде қалып қойды, мен сол үшін күнде жылайым, қыздарға айтатын едім да. Сондай нәрсені ортада айтыла бергеннен кейін келетін үміткердің де беті қайтып қалатын шығар, ұнатып жүрген жігіттердің деп айтқан болатынмын. Көрермендер жазып жүр ма? Көрермендер не деп жүр? Жоқ, көрермендер мені қолдап көп жазады, көп рахмет айтам, мен қолдап жазатқан көрермендеріме, өзім оқырмандарыма, сіздерге алғысым шексіз. 2000... Қындыс, сен Мәриямның орнына барып отыршы, жұғысты болсын. Жақын арада саған да келісің үміткер. Ендеше, Мәриямның орнына барып отырып, кәдімгідей бүкіл ана энергетикасын сыңырып ал өзіңе. Дайынсың ба? Дайынбыз ба? Үміткер ортаға шықсын! Отырсаң болады, Мәриям? Е, қобалжып жатыр. Біздің қызымыз қобалжып жатыр. Есіміңіз кім болады? Ассалам алейкум. Алейкум. Есім Бекназар. Бекназар. Өте ерекше есім екен. Мен бұлай айтайыншы, екеуінде көріп тұрмын ғой, е, Камила, сен көрмей тұрған шығарсың. Өте үйлесімді бір-біріне негізі, сырт келбеттері. Аумайды екен. Сен жігіттің бойына деген талабың бар ма еді? Жоқ, бойына талап жоқ. Бекер бойы бір шама бар сияқты жігіттің. Бекназар, бойыңыз қандай? 1.93. 1.93! Бекназар, танысайық сізбен, қобалжу бар ма? Бар, әрине бар. Сізде ғана емес, Мәриямда да бар. Тіпті сіз келді деп көзіне жас алып, мына жерде қуанғанын көрдіңіз ғой, е? Кәдімгі жерден жеті қоян тапқандай қуанып жатыр. Сондықтан сізбен жақынырақ танысайық. Жасыңыз қаншада? Жасым 27-де. 27-де. 2 ма, 7 ма? 7. 7. Немен айналысасыз? Модельный агентство, да, фотомодельный. Модельдік агенттікте модельсіз, е? Керемет, керемет. Демек, сырт келбеті деген саған ұнауы мүмкін. Жарайт, Мәриямді таңдапсыз. Неге Мәриям? Мәриямды инстаграмнан сыртынан бақылап жүрем. Өте сымбатты, сүйкімді қыз. Жақсы-жақсы позитивный посттар салып тұрады. Бойы да ұзын, сиыр да сауалады. Сиыр да сауалады дейді. Иә. Иә. Жалпы Мәриямның бір ғана талабы емес, бір ниеті бар да, мынандай тілегі бар. Қыздың өткен өмірі соншалықты маңызды ма сіз үшін?
Жоқ, ол өткен нәрсе ғой, оған қарамаймын негізі. Иә, бірақ сіз уайымдамаңыз. Мәриям тұрмыстан қайтып келмеген, тұрмысқа шықпаған. Я оны білемін. Иә, бойда қыз, бой жеткен қыз. Сондықтан ондай ешқандай күмәніңіз болмасын, тек қана осы жобада жұп болған тарихы бар. Бірақ қазір басы бос, жылап отыр өзін. Жарайды, таныстыққа кезек берейікші. Сәлем. Сәлем, Майям. Қош келдіңіз. Мені таңдап келгеніңізге сізге алғысымды білдіремін. Өте қатты қуанып тұрмын. Уф, дата бойында қуанғаннан қолым дірілдей батыр. Қай жақтан боласыз, қай жақтың тумасысыз? Осы Алматы қаласынан. Керемет, отбасыңызда қанша адамсыздар? Әпкем бар, қарындасым бар, мен жалғыз ұлмын. О, керемет. Ата-анаңызбен бірге тұрасыз, е? Ата-анам Қаскеленде тұрады, мен өзім Алматыда, орбитада тұрамын. Аха, модельный бизнеспен айналысып жатқаныңызға қанша уақыт болды? 2,5 жылдай болып қалды. О, керемет. Руыңыз кім? Албан. Жалпы, менің бойымнан қандай қасиеттерді бағалайсыз? Қыздың, жалпы қыздың бойынан енді мені таңдап келгеннен кейін менен сол қасиеттерді көрген болып тұрсыз ғой, өзіңізге ұнайтын. Үш қасиетті айтып берсеңіз, или екі қасиетті. Хотя біреу дейсің ғой. Или біреу. Сол қасиеттерді сен Инстаграмнан бақылап тұрамын, маған қылықтарың, анандай жақсы полезный нелер салып отырасың ғой. Кеңес беру жаңа. Yeah, yeah. Көп рахмет. Мысалы, сіз өзіңіз модельсіз ғой, сіз қызыңызда модель болып істесе қалай қарайсыз оны? Жоқ, оған қарсымын. Негізі мен болашақ жарым үйде отырып, сондай болған нетем. Мен өзім қатты қызғаншақпын негізі. Жалпы менің өзімнің талабымда бар, иманды сондай жігіт болса, мені біз енді қыз баласы болғаннан кейін бір шамалы қателіктеріміз болады, қисық қабырғадан жаралғанбыз ғой, сол себепті бір сондай деп жіберетін деген секілді дінге қалайсыз? Алхамдулла. О, керемет. Қызғаншақсыз ба? Қатты қызғаншақ. Қатты? Өте. Тым. Енді қызғаншақтығыңызды қалай білдіресіз, мысалы, біреуге қарама сөйлеме деген секілді ме, или ондай емес пе? Енді қызғаншақтық біздің шариғатымызда болғандықтан әрине, артық жігіттермен там жүргенде қызғанасың ғой бұлай. Аха, сіз үшін той жасау жаңағы сондай нәрселер, салт дәстүр бірдеңе дегендер маңызды ма? Негіз маңызды емес. Маңызды емес, е, онша. Иә, мен де сол. Алланың алдында неке қисық. Енді той өзіңе той жасау керек болса, енді жасаймыз ғой қолдан келгенше. Жаңа. Қандай тағам жақсы көресіз? Манты, лағман, борщ. Мен мантыны жақсы істеймін. Борщты да күшті істеймін. Борщ істей алмайсың ба не? Күшті істеймін борщ. Борщ, лағман, ен менің прям күшті дайындайтын. Мант. А, ой, лағман деп ол манты. Лағман деген ол жақсы көретінім ғой. Оны онша дайындай алмаймын бірақ. Мына жерде Нұрәлі сұрап жатыр, қашан жұп боласыңдар деп. Кәдімгідей былай шымылдық ашылса, бір-бірін ұнататын сияқты болып көрініп тұрмаған. Келіссеңіздер, YouTube-қа жазыңыздар, шымылдық ашылғаннан кейін реакция қандай болады. Жарнамадан кейін көрсетеміз, алыстамаңыз. Жобадағы тағдыры не болады?
Қызға жаңа үміткер келді. Бұл жолы таңдау Мариямға түсті. Жалпы тек қана Мариямның құрбылары емес, басқа қатысушылар да Мариям үшін қуанып жатыр. Және жаңа жарнамада көрсем, туған сіңілім жазып жіберіпті. Мариямның ол варианты, ол нұсқасы келген сияқты деп, жалпы Мариямға ұнаса екен деп жатыр кәдімгідей. Мариям, қуанып отырсың ғой, көрініп тұр. Иә, маған жаңа қыздар да жақындап айтып жатыр. Красавчик екен, күшті екен деп айтып жатыр. Қандай ғой? Не болды кенже? Негізі қыздарға айтуға болмайды ондай ақпаратты. Қайсы келіп айтты? Бәрі. А, қыздар, тыныштық па сендердікі? Болмайды ғой, әлі шымылдық жабық қой. Жоқ, бәрі айтты, күшті екен, красавчик екен жарасасыңдар. Андай ғой, ассалаумағалейкум, брат. Қалай сіздер? Екеуміз таныспыз заучына. Негіз біріміз білеміз. Бір жылда 365 күн бар ғой. Сол бүгін 363-ші күнінде мен мынандай эмоция көрген жоқпын. Сол Мариямнан көрдім. Сол эмоцияң ақталды, Мариям, шын айтамын. Екеуің біреуің қыз түрің, біреуің ұл түрің. Жоқ, былай ғой, Шахкер мырза, негізі расында да сырт Мариям ұл версиясы деп тұр ғой, расында да бір-біріне прям үйлесіп жарасып тұр. Мына екі жерде екі жағымда отырған қарындастарымыздың тура көздері жайнап отыр еще. Не жарайды, Ілияс, бақыт тілеп қойсаңшы болды. Жоқ, бақыт, расында да бақыт тілеймін, және де тілеп кеттім бақытты. Бақыт болыңдар, серьезно жарасып отырсыңдар. Осы сен соңғы үміткер болсыншы, Мариям, тілерміз сол саған. Ілияс, мына жақтағы екі отқан қарындасым көздері жайнап деп жаман айтып жүрдің ғой, біз керісінше Мариям үшін қуанып жатырмыз. Жаңа келіп сіздің анау сырт бетпенеңіз Сумерке деген бір фильм болып еді ғой, сол Эдвард бар емес па? Соған бір аумайсыз, екелеріміз Эдвард пен Белла сияқты. Болды, Мариям кетті, болды, Мариямды таба алмаймыз енді. Мариямның басы айналды. Иә, Мариямның өзінің бір вампирлік қасиеті бар еді ғой, енді бітті. Оны айтпаңдар, Шахмырза. Жарайды, жарайды. Іштеге айтпаймын, болды. Үндемейік, мен де Малика сияқты айтпаймын деп отырайын, жарайды. Арайлым, не дейсің? Мариям үшін өте қуанып отырмын. Және үміткерге сұрағым бар еді. Отношениең жайлы соңғы рет қашан болды? Болды ма жалпы? Бір где-то жарты жыл бұрын болды. Үйленбегенсе? Жоқ, үйленбеген. Екеуің егер үйленіп отырсаңдар, мен тойларын тегін басқарып беремін, и бір әнді шақырып беремін. Уәде құдай ақы дейді, уәде беремін, отвечаю. Жоқ, шынымен айтамын, тегін басқарамын, и бір әнді шақырып беремін. Міне, жарнаманы осылай жасау керек, қыздар жігіттер. Жоқ, шынымен айтамын. Жарайсың, Данияр, мықты. Жоқ, еркекше айтамын. Егер үйленсең, мына бота қайта бере бетпетіп не ол? Неге айтып отырсыздар? Түкіріп берейін ба, саған соғанақ қолға? Бағанан бері біз айтып жатсақ, бір қызғанып отыр ма, іші күйіп отыр ма, сосын Аржан екеуміз мәтті жала деп. Мен қызғаншақ қылып тұрдым, наровно месте. Мен мына жерде қызғанып отырсам, бақыт тілеп үйтіп, мына жерде марқайып, тура қуанып отырмас едім, бота. Сен кішкене мына жерде спичка болмай отыршы. Қызғанбай ма, сезім өтіп кетті. Болды, қызғаныш жоқ, жақсы таныстық болсыншы айтып. Жоқ. Қызғанған қайдам әйтеуір майысып отыр, әйтеуір Мариямға ұқсат дедім, өйтті дедім, ой-пой деп ағып отыр ғой. Жоқ, өзінің үміткері бар ғой. Сұрағым бар еді сізге. Анаңыз жақтан ба бір таза қазақсыз ба, әлде бар ма аралас? Жоқ, альхамдулилла қазақпын. Таза қазақ. Жоқ, шынымен метисқа ұқсайды, бірақ красавчик. Аумайды ғой екеуі бір-біріне. Басқа сұрақ жоқ қой деймін, Мариям өзіңе келеді. Данияр. Ассаляму алейкум, бауырым. Сыр келбетін өте керемет екен. Саған сұрақ... Жоқ, енді дұрыс қой, енді барын бар деу керек. Иә. Саған жалпы мынандай сұрақ, жаңа айттың, әйелім үйде отырған қалайым дедің. Өзің қыз бен жігіт достыққа сенесің бе? Жоқ, сенбеймін. Керемет. Сенбейсің, яғни. Ертең Мәриямның бір бұл менің досым дегеніне... Яғни бірден шектеу салып қойып қоясың. Мен Райымбек досым ғой, мысалы бір жобада жүреміз, күнде бірге араласамыз. Райымбекпен мысалы өте жақын араласамын, жақсы араласамын. Екеуміз бірімізге сырларымыз айтамыз деген секілді. Оған да қарсы боласыз ба? Әрине. Әрине дейді. Мария, мен саған сұрақ, қара. Жалпы модельдер андай коллаборация алып неше түрлі модельдермен фотоға түскен кезде сонда көп қыздың арасында жүреді осындай жігіттер. Жалпы қызғанасың ба? Қызғаншақпын, иә. Мен қызғаншақпын. Яғни ертең жұмысына шектеу қоясың ба не? Мен осы сұрақ қойсам болады ма? Жоқ, екеуміз бірге бір нәрсе жасауға болады. Енді білмеймін, мен жұмысына қарсы болатын шығармын, потому что мен қызғаншақпын. Ассалаумағалейкум. Бекназар, сізге жалпы айтып отыр ғой, жұмысыңызға қызғанамын дейді.
Егер бірге жүретін болсақ, онда қызғанбаймын. Егер де мен алып жүрсе, қызғанамын. Бірақ сіз онымен бірге жүру үшін оған модель болуға рұқсат беруіңіз керек. Осындай бір шешілмейтін бір дүние оқ болды. Жоқ, болашақта өзіміз өз арамызды шешіп аламыз деп ойлаймын. Иә, ол мені әуелі көрсін дейсің ғой. Дұрыс, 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 дұрыс. Мен сұрақ қойсам болады ма? Мариям жаңа ғана айтып өтті, иә, мен болашақ әйелімнің үйде отқанын қалаймын деді. Сен қалай қарайсың? Саған болашақ күйеуің үйде отыр десе, үйде отырасың ба? Үйде отыр дегенде, иә, енді үйде отырасың ғой. Үйде отыр десе, отырам дейді ғой. Нұрәлі. Ассалаумалейкум, бауырым. Әлхамдулилла, қазақпын деп отырсың, красавчик, жарайсың және де қазақ болатындай, мысалға бір болды бір қазақылықтың еш шығып тұратын, атқа мініп тұрасың ба, қалай демаласың бір? Демалсың, садақ атып деген сияқты бір нең бар ма? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Жоқ, негізі өте ерекше бір хоббилары бар жігітке ұқсайды негізі. Сондай бар ма мысалы? Атқа міне аламын, шабаламын, любой атқа. Асау болса да. Асау болса да? Өзім ауылдың баласымын негізі. Өзің негізі ауылдың. Қай ауылдың баласы? Қай ауылдың? Жалағаш, Райымбек ауданы. О, керемет, керемет. Табиғаты ерекше ол жерде. Өте ерекше табиғаты бар жер. Менің ойымша бар ғой, Мәриям неге үндемей отыр? Өйткені жігітті көрген жоқ әлі. Қандай жігіт келді деп ойлайсың негізі? Енді бойы ұзын Эдвардқа ұқсайды дегенсің, примерно аппақ жігіт секілді. Кожасы ақ, бойы ұзын. Спортпен айналысасыз ба? Иә. Тренировкаға барам, былай. Фитнес. Бокс, мокс деген емес. Я фитнеске қатысам. Примерно елестетіп тұрмын. Шымылдық ашқым келіп тұр. Иә. Ашпаймыз. Ту, шаңбырды ашайықшы. Жоқ, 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 тұра тұр, тұра тұр. Жоқ, тұра тұр, тұра тұр кішкене, әңгімелесіп алайық. Бірден шымылдықты ашпақшысын ба не? Жоқ, тұра тұр кішкене, әңгімелесіп алайық. Иә, Динара. Менде Бекназар сізге сұрақ болып тұр. Жына айтып жатырсыз, енді қазіргі жұмысыңыз, иә, бұл модель болып жұмыс істеп жүрсіз. Мамандығыңыз қандай? Болашақта қандай осылай жұмысыңызды қай бағытта жұмыс жасайсыз? Негіз мамандығым бухгалтер. Ол немен профессиямен жұмыс жасамаймын. Сауда үйінде өзімнің алып сататын андай аксессуар, телефон, ұялы телефон сондайлармен айналысам, алып сатамын. Былай айтқан кезде. Жалпы үлкен мысалы 5 жылдығын білмеген жігіттен без дейді ғой негізі қазақта, иә. Үлкен жоспарда. Енді модельдік деген оның ғұмыры қысқа дүние ғой. Негізі тек қана жас кезінде ғана. Хобби деп айтса да болады. Хобби, иә. Негізгі мамандық ретінде кәсіпті көресіз бе, жоқ әлде бір нақты осының артынан ұстайым деген бір мамандық бар ма? Жоқ, кәсіп дұрыс. Кәсіпкер боласыз, яғни алып сатумен айналысасыз. Түсінікті. Ау. Знак зодиакасы қандай? Зодиакалдық белгіңіз қандай? Бекеш, негізі мен оған сенбеймін. Ондайға сенбеймін дейді. Бірақ бекеш. Демек, қыркүйек айында, иә, туған күніңіз. Қыркүйек. Қыркүйектің қаншасы? 20-сы. 20-сы. Сен сенесің ба? Иә, мен сенемін. Мен ракпын. Енді мен бекешті білемін. Мен туған інім бекеш. Примерно мінезін, характерін біліп тұрмын. Қандай олардың мінезі? Көп үндемейді. Бір нәрсені айтса, соны жасауға тырысады, берген уәдесінде тұруға тырысады. Ер азаматқа тән қылық, примерно түсініп тұрмын. Иә. Тек қана көрмей тұрмын. Болады ондайлар, мысалға үйде жаңағыдай нәскилері әдемілеп, барлығы бір жерде. Керемет қой ондай қылсын. Барлығы рет-ретімен реттеліп тұру керек деген. Керемет қой болғанда ол айтады мысалы, мына жерде неге мына жері плинтустың үсті зубочисткамен сүртілмеген деген сияқты дүниелерді айтады. Мен мамамда сондай нормально. Сен оған үйренгенсің. Иә, нормально. Әттең жігітті көрмей тұрсың да. Шақ мырза адамды қызықтырып, көргім келіп тұр, эмоция көрсетіп беруге ұялып тұрмын бар ғой. Неге? Ашқың келіп тұр ма шымылдықты? Ашқың келіп тұр. Енді бәрі білмеймін, қазір бәрі айтады, мынау кішкентай қыз құсап шошаңдап бірдеңе деп ше. Ана эмоция көрсетіп алып ұялып тұрмын. Мен просто жасыра алмай қалдым да ішімдегі. Мен негізі көбінесе эмоциямды жасыруға тырысамын, былай өз өзімді салмақты ұстауға тырысамын ғой, бірақ енді шығып кетті. Бірақ эмоцияларыңды жасырмайсың негізі көп жағдайда. Жасырамын деп ойлайсың негізі, бірақ жасырмайсың. Нұрланның сұрағы бар, бірақ шымылдықта жабық. Не істейміз, Мария? Ашайықшы. А? Ашайық па? Ашайық. Жоқ, ашпайық па? Ашып сұрайықшы. Ашып сұрайықшы? Ашқандан кейін сұрақ қоймаймын мен. Ашылсын шымылдық. We'll be right back.
Терең тыңды салдың ғой. Сен кімнен ұялып отырсың? Шахмырзадан ұялып отырсың ба, жоқ әлде Бекназардан ұялып отырсың ба? Білмеймін. Өзінен өзі ұялып тұрған сияқты ғой ол. Жоқ, андай үйленіп бала туып алатын құсап елестетіп отырмай. Е, маған ұнап отыр былай қараған кезде. Иә, жарасымды. Қылықты вот қызға сай қылығымен дейді ғой қыз. Баяғы бір қазақтың фильмдерін қарасақ анау алты баққанда бір күліп қыздар деген қашып бүйтіп бір көзімен қарап сондай бір көріністі көріп тұрмын да. Енді ары қарай танысып, білісіп, ары қарай жақсы болып кетсе бәрі дұрыс дейді. Жарайды, бүгін эмоция көрсетуге болады. Сонымен қалай енді алғашқы әсер? Тағы да қош келдіңіз. Секунды қыз. Особенно бойыңыз ұнады ма? Иә, бойыңыз ұнады. Мынандай эмоцияны бүткіл Қазақстан көрмеген шығар құрсын. Мариям, сен одан да ялшақтығыңды жиыстыр да, жігіт ұнаса, но сенің кәдімгі көзқарасың бар еді ғой, бүйтіп тұрып қарап. Кез келген жігітті сындырып алатын, соған кірсеңші. А, индийский кинода жүгірсе. Мариям, индийский кинода жүгірсе, елканы айналды. Әдемі негізі. Сіз біле аласыз ба? Жоқ, мен білемін. Мен де білемін. Жоқ, мен біле алмаймын. Жоқ, біле аласыз ба деп сұрап жатыр, өйткені, иә, Мариямның тиктогын көріндер ғой. Мен біле алмаймын, мен қалай беретінін білесің. Сонымен әсерің қалай, қыз? Рахмет. Әсер қалай, әсер? Иә, өте. Ұяламын, мен шақмырша айтуға. Қазір тағы да мынау жігіт келсе, сынады деп коммент берді. Оны қазірден бастап жазып жатыр, уайымдама. Болды, енді айта бер. Жоқ, қазақтың керемет ер азаматы. Рахмет, мен таңдап келгеніңізге тағы да. Керемет. Жалпы енді сен өзің бір талғам айтқан кезде бір жігітті елестетуші едің ғой, сол образға ұқсай ма? Мен жалпы негізі сырт келбетке онша мән бермеймін. Маған главный жігітте бойымда харизма болса болды, харизматичный болса. Бар ма екен харизмасы? Иә. Бар екен. Оны бір көріп білесің, иә? Бар ма, жоқ па? Енді примерно бүйтіп сезіледі ғой. Мысалы, бізде де енді вообще қатысушы емірш, мысалы, адамдар келіп, адамдар келген кезде бүйтіп қарайсың да, мына жігіт харизматичный екен деген сияқты болады ғой. Сондай мен де қазақ деп ойлап отырған жоқпын негізі. Қуанып тұрмын. Жаңа бір сұрақ негізі есімде болды, екі үш сұрақ просто ұмытып қалып тұрмын да. Сіз үшін мысалы ұят деген нәрсе не нәрсе? Мысалы көп жігіттер бізде намысшыл келеді ғой. Мысалы әйеліңіздің болашақ қызыңыз болсын, аяқ киімін тазалап беру, там сондай ухаживание жасау сіз үшін ұят па? Жоқ, ұят емес. Ұят емес, иә, ол нәрсе. Сүннет қой, былай айтқан кезде әйеліне көмектесу деген сүннет қой. Ода тұрған ұят жоқ. Біздің үйде мысалы посуда жуса да, например, примерно, да. Мен осы жауапты күттім негізі. Біздің үйде мысалы мен папам тазалайды деген сияқты ғой аяқ киімді. Ол мысалы оны бір әйеліне деген құрмет деген сияқты түсінемін өзім. Просто осы жаққа келгенде алдында тема шығып кеткен кезде барлығы айтып жатты ғой ұят деген сияқты. Мен үшін ол ұят емес, керісінше бір жылулық, қамқорлық деп білемін. Менің ойымша ол ерекше бақыт. Мысалы әлі есімде менің мысалы жарымның аяғы ауыр кезінде жалпы еңкейіп бір аяқ киім кию қиындап кетеді ғой, сол кезде барып өзің жаңағы кигізіп сонда сезінесің де менің баламның анасы бала келеді өмірге, мен көмектесіп жатырмын. Сол махаббаттың көрінісі сондай болу керек қой негізі. Ана жерде ойбай ана аяқ киімді қалай кисең олай ки, мен еркекпін деп отырсаң ол еркексің бе деген сұрақ туындайды ондай кезде. Сондықтан дұрыс, менің сіздің жауабыңызбен толықтай келісемін. Бір көргеннен ғашық болуға сенесің бе, Мәрия? Жоқ. Жоқ. Себебі бір көргенде жай ғана бір қызығушылық болуы мүмкін адамға, бірақ жақсы көру, жан дүниесін жақсы көру ол келе-келе болады деп ойлаймын. Жаңа ғана Бекназардан сұрадың ғой, қыздың бойындағы сіз қалайтын үш қасиет деп. Ердің бойында қандай қасиет болу керек? Болмаса болмайтын, міндетті түрде осы болу керек. Ер мінезділік, мужественность дейді ғой, иманды болу керек және де айтқан сөзінде тұратын ер азамат болу керек. Енді үшеуінің екеуін қазір көріп тұрмыз, бірақ біреуін әлі тексеру керек дейсің ғой. Айтқан сөзінде тұра ма, жоқ па?
Сынықты. Атанаңыз хабардар ма Мәриямға келгенің жүрі? Я, хабарда. Акем өз әкеп түсі дұлысында жүрі. О, керемет, керемет, керемет. Жалпы енді дінге жақын екенсіз. Енді шариат бойынша үш кездесуден жалпы бірден неке кесуге болады. Сіз оған қалай қарайсыз? Жоқ әлде дегенменен адамды танып біліп алу керек па? Жоқ, сол шариат бойынша үш кездескен, төртінші рет уже да, нет, я, жоқ. Енді шариғатты бандай нәсілді бар ғой, қасына куагер алып жүрі көрек деген секілді. Оған қарсы емес сияқты көрек дейін. Демек, Мәриям, жарайды, кімді алсаң оны бар, Ильясты алып барсаң да қасына. Бірақ қара, үш кездесуден кейін, төртінші кездесуден не я, не жоқ болу керек дейді. Мен адамды бір 4-5 кездеспей танымайым. Мен үшін ол... Негізі, нағыз махаббат, некеден кейін дейді, ол может, үш кездесуден некеге отырса, одан кейін екесе жақсы көріп көрдет жарсын. Жо, негіз үшін мен сөйтіп айтады, нағыз махаббат некеден кейін деп. Сіз үшін прям принцип ба, үш кездесу керек, сосын неке қойу керек деген, әлде дәлші кездесуге де болады ма? Сонымен шариат заңдылығы бойынша, үш кездесуден кейін бірден некені кесу қажет пе, асығыс емес пе? Жігіттер айтады, неке кесілгеннен кейін барып нағыз махаббат оянады дейді. Ал оянбай қалса шы, не болады? Жарнамадан кейін пікірлеріңізді YouTube-қа жазыңыздар. Мәриямның жауабын жарнамадан кейін айтамыз. Алыстамаңыздар. Қуаныштымыз, Мәриямға Бекназар есімді үміткер келді, талғамынан шығатын сияқты. Бір көргеннен ғашық болуға сенбейм дейді, бірақ білмеймін. Қатысушыларға сенуден қалдық қой. Аружанның сұрағы бар екен, қоя қой. Қош келдіңіз, енді бағынадан бері айтып жатысы ғой. Айта бер, айта бер, айта бер. Дінге жақынмын деп және де өз таңдаған мамандығыңыз, енді қазіргі таңда хобби деп жатсыз, модельсіз, бірақ қаншалықты біз білеміз, я шариғат бойынша жалпы модельдік, жалпы өзін суретке түсіру, актер, әнші мамандықтары негізі дінге қарсы. Қаншалықты дұрыс? Уақытша нәрсе болса да. Уақытша нәрсе. Қазір мен ауыз толтырып айтып жатыс қой, дінге жақынмын деп. Мен ауыз толтырып шынке айтып атқан жоқпын. Мен
Устанам бұны. Мен айтыватқан жоқ, намаз оқим, үйтем, бүйтем. Мен просто устанам. Мен де өз ойымды қосып кеттім, ама осы жерде. Жалпы, бізде дін дегенде бәрін бүйтіп алып тастаймыз да, өзімізге не істеп қоршап аламыз да. Жалпы, бұл өмір болғаннан кейін, біз пенде болғаннан кейін барлық нәрсе болады, барлық нәрсені көру керек деп ойлаймын өзім. Жоқ, негізі Аружанның қойған сұрағы заңды. Өйткені, иә, нақты дін жолымен қарайтын болсақ, шариат заңымен қарайтын болсақ, онда ондай дүниелерге тыйым салынған негізі. Әншілікке де тыйым салынған мысалы. Бірақ дегенменен сіз үшін қалай деп сұрап отыр ғой. Жоқ, біз мұсылман болғаннан кейін біз ұстанамыз ғой, по-любому, дұрыс па? Иә, дұрыс, дұрыс. Жай ғана көзқарасыңызды сұрадым. Түсінікті. Сонымен қараңдар. Кім не айтса да біз саған сенеміз. Жақсы көреміз, қолдаймыз, қабылдаймыз. Күліп жүр, күлген саған жарасады қолдаушыларың. Жұмагүл апаң, Оралдан Наржан апаң, Алматыдан Зухра әпкен, Тараздан Раушан әпкен, Қазақстанның құрамасы болды ғой. Негізі Атыраудан. Рахмет. Рахмет. Негізі, жоқ, айта кетейінші, негізі 4-ші сезонда жүрген кезде осы апалар мен қолдап сізге жазатын. Ей, осы 5-ші сезонға келген кезде мен ылғи жылап атқан кезде маған жазады, мен бәріне ответ қайтарамын да. Мен потому что андай қатты қиналған кезде бір қолдау күтесің да, сол кездерде всегда қолдап жүреді. Сіздерге көп-көп рахмет, Аллах разы болсын сіздерге. Иә, осы жолы Аружан орнынан тұрайын деп еді, болмай қалды, иә. Сенің ғана емес, Мәриямның да апалары бар екен. Жарайды, Мәриям, таныстық сырласу кафесінде жалғаса ма? Иә, жалғасады. Жарайды, шығарып салайық Бекназар сырласу кафесіне. Ұнаған сияқты жігіт, е? Ұнаған сияқты, енді менің сұным бойынша үш кездесуден кейін түсінеді екен біз ғой, ары қарай. Үйленеме, мүмкін үйленіп кетеді, е? Иә? Мүмкін болмай қалады, көреміз. Неге жоқ, неге жоқ? Осы жолы, осы жолы Камила сен бара ғой ана жаққа. Бара ғой, е? Шымылдық жабылады. Енді осы жолы Құндызға келген шығар, а? Құндыз, осы жолы саған келді ма? Не дейсің? Осына жаққа келген сайын микрофонды қолыма алып отырмын да. Дайындалып жатсың ба? Сен үміткерің бар ғой, тыныш отыр сен. Иә, Құндыз. Иә, жаңа мен көзіме жас алып қалғанымды көріп, көз жасымды сүрту үшін келген шығар бір жігіт. Солай деп сенейікші. Жарайды, енді қатысушылар, мұқият экранға назар аударайық, өйткені қазір бір жан қатты қуанады деп ойлаймын. Экранға назар аударыңыз.